Шымкентте интернет алаяқтық қылмыстарын тергеу сапасын жетілдіру бойынша семинар кеңес өтті. Жиында Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі тергеу департаментінің бастығы Мұхтар Қожаевтың өзі жүргізді. Шараға Шымкент қаласы, Түркістан, Қызылорда, Жамбыл облыстарынан құзырлы орган өкілдері мен банк қызметкерлері арнайы келді. Семинарда ғаламтордағы алаяқтық пен байланысты қылмыстық істерді тергеу процесінде туындайтын проблемалар талқыланды. Оларды шешу жолдары қарастырылды. Онлайн түрде жасалатын алаяқтық профилактикасы мен оны болдырмау мақсатында полицейлермен кешенді шаралар қабылданып, белсенді жұмыс атқарылып жатыр. Аталған қылмыстармен күресу үшін арнайы киберпол бөлімдері де құрылған. Тұрғындар мен интернет алаяқтықтың құрбаны болмасы үшін және одан сақтану бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілгені айтылды. Көшпелі семинар кеңес қатысушылары тәжірибе алмасып, интернет алаяқтыққа тергеу сапасын жақсартуға ықпал ететін тәсілдер туралы пікірлерін бөлісті.